Роза апай, мен сізге барлық жақсылықты тілеймін, денсаулықты және өз алғысымды сізге білдіремін. Бақыт бар көрінбейтін әр таңда. Номері 143 мектеп лицейдің қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі Мұстафаева Ақкүміс апай. 1 наурыз халықаралық алғыс айту мерекесіне орай мен сізге шын жүректен отбасыңызға амандық, зор денсаулық және творчестволық табыс тілеймін. Бағалада тәубаңа түс, жарықты сыйғып беріп сана. Орыс тілі пәнімен сусындатып жүрген Сәуле апай, сізге мың да бір рахмет. Отбасыңызбен аман есен ауырмай сырқамай күлімдеп жүре беріңіз. Өмірдегі бар жақсылықты, бар денсаулықты тілеймін. Бақытты болыңыз. Сізге деген алғысым шексіз. Ауылға алғыс, елдің бәріне. Көрінсе тіршілікте күндестерің. Құрметті Өрінгүл апай, сізді бәріміздің қамқоршысымыз, шәкірттеріміздің жылы жүректі ұстазы болғаныңыз үшін мақтан тұтамыз. Көп жыл бойы ұстаз болып, сабырлы мінезіңізбен тәрбиелегеніңіз үшін мың алғыс етеміз. Жанымызды байытар тек жаманның жала жау. Құрметті Дариға апай, бізге білім мен тәрбие бергеніңіз үшін көп-көп алғысымызды білдіреміз. Алғысың алғыс болып қайтады тек. Алғыс Құрметті анаға, мен сізді алғыс алғысымызбен шын әкеге, жүректен құттықтаймын. Алғыс жас Осы пен карантин кәріге, рағмен бізге дене шынықтыру пәнін алғыс өткізіп бауырға, отбасыңызға бақыт, алғыс еліңізге ауылға, саулық, алғыс жұмысыңызға табыс. Елдің бәріне. Ағылшын, үш тіл білген, орасан зор талабы бар, әрқашан жүзі ашық Балданай апай, бізге тәлім білім бергеніңіз үшін, ағылшын тілін 100% меңгеруге септігіңізді тигізгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге, алғыс бауырға, алғыс Гүлбану апай, сізді шын жүректен құттықтаймын және үлкен алғысымды білдіремін. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс День жас пен благодарности. Я бы хотел поблагодарить нашего преподавателя по русскому языку Лизу Муратовну. Лиза Муратовна, спасибо вам за то, что вы нас учили, любили, помогали и всегда поддерживали. Желаю вам счастья и здоровья. Құрметті Ақерке апай, сізді алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Білім мен тәрбие бергеніңізге көп көп рахмет. Қазақ тілі пәнінің мұғалімі Амангүл апай, сізді 1 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіз өзіңіздің білімді де бекті, салмақты да байсалды мінезіңізбен Көк бізді жиек білім күн нәрімен сәулесін сусындатып келесіз. таратқанда. Сізге сынып атынан үлкен Бақыт алғыс бар білдіремін. көрінбейтін әр ақ таңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз Құрметті мәңгілікке. Айжан апай, сізді келе жатқан алғыс күнімен құттықтағым келеді. Бізді информатика пәнінің білім нәрімен сусындатып жүргеніңіз үшін мыңда бір алғыс. Еңбегіңіз жемісті болсын. Далада тәубаңа түс, жарықты сыйғып беріп сана беріп, жасаған жоқтан бар ғып Аллаға алғыс. Құрметті Әлия апай, бізге өнеге білім беріп, білімімізді кеңейтіп, тәлім тәрбиемізге үлес қосқан үшін мың да бір алғыс. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Сусындап тәрбиелеген үшін көп-көп сізге рахмет. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ Құрметті Дидар ағай, сізді бүгінгі алғыс айту мерекесімен құттықтаймын және сізге таусылмас бақыт, қажымас қайрат, зор денсаулық, жұмысыңызға табыс тілеймін және алғысымды білдіремін. Рахмет. Сөз жанымызды байытар тек, жаманның жала жауы байтар. Ағылшын тілінен бізді оқытып жүрген Жамал апайға алғысым шексіз. Дүниеде алғысың алғыс болып қайтады тек. Қадірлі де құрметті ұстаздар, осынау жауапкершілігі мол кәсіпті атқарып жүргендеріңізге алғыс айтамын. Ұстаз болу аса маңызды және өте қиын. Өйткені ұстаз балаға білім ғана беріп қоймайды. Ұстаз баланың болашақ үлкен өмірге дайындап, өзінің қажетті кеңестерімен сусындатады. Осы себептен, Мадина апай, сізге алғыс айтамын. Құрметті Жұбаныш аға, сізді осы келе жатқан Алғыс айту мерекесімен құттықтаймын. Бізге жаңа технологиялармен ақыл үйреткеніңізге үлкен рахмет.